Әйелім мені кінәлай береді дейді. Екі ұлым бар, не істесем болады? Басым қатты, сөздері ащы, ойланбай сөйлейді. Балалардың көзінше көршілерімнен де ұят болды. Үйді босат, кет деп қуа береді, полиция шақырады. Үйіндегілері оның сөзін сөйлейді. 10 жылдан бері арпалысып келемін, не істесем болады? Енді бұл жағдайда бұл ер азаматсыз ғой. Бұл сіздің сөзіңіз. Жалпы ерлі зайыптылардың арасында еш уақытта бір адамның сөзін естіп шешім шығаруға, пікір айтуға болмайды. Бірақ бір нәрсе, кінә міндетті түрде екі жақтан да болады. Мүмкін сіз жұмыс істемей үйде жатырсыз ба? Мүмкін сізде бір оның жүйкесін тоздырып, осы сөздерді айтуға себеп болдыңыз ба? Қайдан білейік? Үлкен ортада мәселе туындап тұр. Осы нәрсенің барлығы негізі адам өзінің жарын, жұбайын дәл таппағаннан болып шығып жатады. 90% өмірде солай. Ақ қаздар арасынан ақ қуымды ажырата алмаған сормаңдаймын деп Мұқағали атамыз жырлағандай, ақ қаздар арасынан ақ қуын ажырата алмай, қолына қалағанын қондыра алмай жүрген адам көп. Бірақ ол деген сөз енді ажырасып кету деген сөз емес. Бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде, сабыр қып шыдау керек. Негізі қазақтың отбасының ажыраспауының ең үлкен факторы не болып еді бұрын? Оның төңірегіндегі әке, шеше, абысын, ажын оларға тілектес болатын еді. Ал өкінішке орай қазір тілектес емес, соны түртіп, ажыратып жіберуге себеп болатын адам көп. Бүлдіретін, біріктіретін емес, керісінше оларды ыдырататын адам көп. Соның себебінен де осы ақыл айтатын, жөн сілтейтін, үйлестіріп жіберетін адамдардың жоқтығынан көптеген отбасылар уақыты жетпей ажырап кетіп жатыр. Ілгеріде бір әжемізге келіні сұрақ қойыпты. Әже, сіздер осы 80-90-ға келдіңіздер, ұрыспадыңыздар ма, өмірлеріңізде ажырасу жайында ой болмады ма, қалай осы күнге дейін жеттіңіздер деген екен. Сол кезде айтқан екен, балам, бізде ұрыстық, біздің ортамызда да түсініспеушілік болды депті. Бірақ біз сынған нәрсені лақтырып тастамайтынбыз, оны жамайтынбыз деген екен да. Сендер сынса бір нәрсе, оны лақтырып тастайсыңдар. Ал біздің дәстүрлі тәрбиемізде біз сынған нәрсені лақтырып тастамайтынбыз, оны жамайтынбыз деген екен. Ол не деген сөз? Расында ортада қай уақытта да ерлі зайыптылардың арасында проблема туындайды. Соны жамайды.